Психологиялық тест. Сіз қандай сусын ішесіз? Үш сусынның бірін таңдаңыз. Ыстық шоколад сусыны. Бір кесе ыстық шоколад сусынын таңдаған болсаңыз, сіз жұмсақ мінезді адамсыз. Әрдайым өзгелерге көмектесуге дайын тұрасыз. Сол себепті де сізді айналаңыздағы жандардың бәрі ерекше жақсы көреді. Жаңа ортамен тез тіл табысып кетесіз. Сіз өте мықты және еңбекқор адамсыз. Таңертеңнен кешке дейін бір орында тапжылмай, қиын әрі күрделі жобамен айналыса аласыз. Бойыңызда тәуекелшілдік тұнып тұр. Қандай шешім шығарсаңыз да тек жақсылығын көруге тырысасыз. Бір көрген кісі сізді еңбек сүйгіштеп бағалайды, олар қателеспейді де. Бірақ сіз жұмысыңызға деген шексіз махаббатыңыз арқылы өзге еңбекқор жандардан ерекшеленіп тұрасыз. Ойға алған ісіңізді соңына дейін жеткізбейтін байсыз. Кофе. Егер сіз кофені таңдаған болсаңыз, талғампазсыз және өте жақсы тәрбиелі адамсыз. Күні бойы қонақтың көңілін аулап, қызықты әзілдермен жүзіне күлкі сыйлап отыра аласыз. Әлемдегі ең жақсы адам екеніңізді көрсете аласыз. Барлығы сізді біртуар тұлға ретінде қабылдаған қалайсыз. Алғаш көрген адам сізді көрсе қызар, кейде ептеген тәкаппар деп те ойлайды. Мойындаңыз, мұндай ойлардың туындауына өзіңіз де себепкерсіз. Кез келген нәрсенің сапалысын таңдайсыз. Ең жақсысын ғана алғыңыз келеді. Ыстық шай. Егер ыстық шайға үйір болсаңыз, тапқыр, жігерлі жансыз. Бір күн бойы пойыз немесе ұшақ терезесіне телміріп, әлемге көз тігіп отырудан бас тартпайсыз. Жаңалық енгізуге, өзгеріс жасауға құмарсыз. Бұрын соңды көрмеген жер, жаңа таныстар, таңсық нәрселер сізді үнемі шабыттандырады. Бейтанысқа беймаза жан болып көрінуіңіз мүмкін. Шынында да өміріңізге сәл тыныштық орнау үшін өзіңізді қолға алғаныңыз жөн. Ғұмырыңызды саяхат қарындағыңыз келеді. Сапарға шықпаған кезде үнемі алыс шетелді елестетіп, қиял құшағында жүресіз. Құрметті көрермен, сіз қай нәрсені таңдадыңыз? Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.